бір уысынан. Есіктің сықыр шыққан сайын Қайсар селк ете қалады. 7 жасар баланың бойын үрей билеп алған. Анасы кеткелі 2-ші күн. Үй суық, пеш жағылмаған. Бұрышта тығылып отырған баланың алдында ескі дорба ішінде кішкентай бір уыс кепкен нан ғана. Келем күте тұршы деген анасының сөзі жаңғырып тұр құлағында. Бірақ ол келмеді. 2 күн болды. Қайсар еңбектеп барып дорбаны құшақтады. Нанның иісі оның бала жүрегіндегі соңғы үміт секілді еді. Анашым келші деп сыбырлады. Анасы кетерде жылап тұрып, оны құшақтаған. Бірақ көзінде бір қорқыныш бар еді. Көзіне шоқ түсіп кеткенде қиналған әйел жалт бұрылып артына қарамай кеткен. Қайсар анасының жүзіне соңғы рет қарағанда сол көзқараста бір сыр бардай еді. Бірақ бала жүрек оны түсіне алмады. Үй іші қараңғы. Терезеден тек бозғылт жарық түсіп тұр. Қайсар сол жарыққа қарап отыра берді. Үмітпен. Сырттан иттің үргені, желдің ысқырығы ғана естіледі. Саусақтары тоңып барады. Бірақ ол қозғалған жоқ. Ол анасының көзі тірі екеніне сенгісі келеді. Бәлкім біреулер оны ұстап қалған шығар. Жарайды. Мен күтем деді. Қолына дорбаны тағалып нанды иіскеп отырды. Бұл нан анасының қолымен пісірілген ең соңғы дәмі еді. Қайсар түн ішінде оянып кетті. Терезеден түскен бозғылт жарық бетін сипап өткендей болды. Тыныштық тек пештің түбіндегі күл мен желдің сыбдыры ғана тіршілік белгісі секілді. Анашым, деп сыбырлады. Жауап болмады. Ол есін жинап ақырын ғана терезеге жақындады. Терезе қырау басқан. Саусағымен жүрек бейнесін салып көрді. Қараңғылықты көзбен тіліп анасының сұлбасын іздеді. Көше тым-тыныш. Бір үйдің шамы жанып тұр. Бірақ ол үй емес. Анасы айтқандай, бұл ауылда ешкімге сенуге болмайды. Төбеден тамшы тамды. Суық. Ол ескі пальтосын иығына іліп тағы да терезенің алдына отырды. Терезе оның жалғыз әлемі. Ол жақтан үміт келеді. Ол жақта анасы. Бірақ қазір ол жақ қараңғы. Ол сол қараңғылықтың ар жағында анасының аман екенін елестетті. Мүмкін қалаға барып жұмыс тауып, ертең қайтып келер. Мүмкін жолда адасып кеткен болар. Мүмкін. Жоқ, анам ешқашан тастамайды деді, өзі өзіне сендіріп. Сосын көзін жұмды. Қар астында қалған ескі ойыншықтары есіне түсті. Әкесі қайтыс болғанда анасы оны қатты құшақтап тұрып. Енді тек екеуміз қалдық деген еді. Енді жалғыз өзі қалды. Кенет есік сырт ете қалды. Қайсар дір ете түсті. Жүрегі аузына тығылды. Анашым ба? Ол жүгіріп барды. Есікті ашты. Сыртта ешкім жоқ. Тек қар жауып тұр. Үстіне аппақ үлпек қарлар түсіп жатыр. Ол көкке қарады. Құдайым, анамды аман ете көр деді, жасын тыға алмай. Сол түні Қайсар есік алдында тізерлеп отырып, жылап ұйықтап қалды. Ертесі таңертең оянғанда иығында ескі көрпе бар еді. Бірақ кім жапты? Қайсар сол көрпемен оянғанда алғаш сезінгені таң емес, таңғалы болды. Суық үйдің есік алдына біреу келіп үстіне көрпе жауып кеткені шын ба? Әлде бұл түспе? Ол жан-жағына қарады. Ауладағы қарға із түспеген. Бірақ көрпе арасында бар. Анасының иісі бар. Бірақ дәл сол иіс. Анашым келді ме? Деді күбірлеп. Бірақ үй іші бос. Ескі радиодан шиқылдаған дыбыс қана тыныштықты бұзады. Пеш әлі суық. Қайсар көрпені иіскеп отырып, өзінің анасына қатты ұқсағанын байқап қалды. Ол дәл солай құшақтап, дәл солай тыныш отыратын. Ол бір сәтке бәрін ұмытып анасының құшағына енгендей болды. Бірақ үнсіздік бәрін жуып шайып кетті. Түн түскенде аспанда ай жарқып тұрды. Қайсар есік алдына шығып отырды. Ай жалғыз. Өзі де солай. Ол айға қарап ұзақ отырды. Ішінен сөйлеп жатты. Анашым, қазір сен қайдасың? Бәлкім сен де мені іздеп отырсың? Ол жауап күтті. Бірақ ай үнсіз. Сол үнсіздіктің арасында бір үміт көктейді. Бала көңіл ешқашан сөнбейтін шырақ. Сол үмітпен Қайсар қораға қарай жүрді. Анасы үнемі айтатын.
Не де болса тауып жейміз, тек бір-бірімізден айырылмайық. Қорада ескі қаптың түбінде қалған бірнеше картоп тауып алды. Қуанып кетті. Бала үшін бұл олжа. Анасы бар сияқты сезінді өзін. Ол картопты отқа көмгендей болып күлге тықты. Кішкене болса да жылу кіргендей болды бойына. Аспанға қарады. Анашым, мен сені күтіп отырмын. Мен ешқайда кетпеймін. Сол сәтте ай бұлттың артына тығылды. Түн қоюлана түсті. Бірақ Қайсардың бойында бір жарық қалды, анасына деген сенім. Сол түні Қайсар тағы да ұйықтай алмады. Бойын әлдебір алаңдаушылық билеп алған. Әдеттегідей терезе алдына отырып көзін көше жаққа тікті. Бүкіл ауыл қараңғыда, тек бір үйдің шамы жарқырап жанып тұр. Бірақ сол жарық Қайсардың көңіліне тыныштық емес, мазасыздық сыйлады. Не үшін оларда жарық бар? Ал бізде неге жоқ? Деді ішінен. Анасы үнемі. Біреудің жарығына қызықпа, өз шырағыңды жағуға тырыс дейтін. Қайсар енді түсінгендей. Бұл жарықтың артында бір сыр бар. Бір жауап. Бір үміт. Ол ойланып отырып аяқ киімін киіп далаға шықты. Қар әлі тоқтамаған. Ауа салқын. Бірақ жүрегі ыстық. Әлгі үйге жақындады. Терезесінен ішке үңілді. Үстелде бір әйел шай ішіп отыр. Қасында бала бар. Бала күліп отыр. Қайсардың көзіне жас келді. Ол сол көріністен өз үйін көрді. Өткенін, анасын. Осы сәтте әйел терезеге бұрылып Қайсарды көріп қойды. Жылдам сыртқа шықты. Қайсар ма едің? Иә, апай. Апаң қайда өзі? Бірнеше күннен бері көрінбей кетті. Қайсар үндемеді. Көзінен жас ақты. Әйел оған шай ұсынып үйге шақырды. Бірақ ол бас тартты. Анам келмейінше ешкімнің үйіне кірмеймін деді. Әйел басын изеп көрпешесін иығына жапты. Жарайды, балапан. Есігіміз ашық. Бір нәрсе керек болса, кел. Қайсар сол шаммен жарықтанған үйден алыстап бара жатып артына қарады. Үйдің терезесі әлі жанып тұр. Бірақ енді ол жарық бөтен емес. Ол үміт. Ол бір кішкентай жылылық. Жетім болса да, жалғыз емес екенін сезінді. Адамдар бар. Тек сенуге үйрену керек. Түнде көрпеге оранып жатқанда терезеге қарады. Ол үйдің шамы сөнбепті. Рахмет сізге, апай, деп сыбырлады. Содан соң көзі ілініп кетті. Түсінде анасы келіп құшағына басты. Мен әрқашан сенің жаныңдамын, деді ол. Қайсар таң атқанша тағы да ұйықтай алмады. Тағы да терезе алдында. Тағы да анасының жолына қарап отыр. Бүгін анасы кеткеніне 7-ші күн. 7 күн. Бала үшін 7 күн 7 жылдай. Қараңғыда үміт іздеумен өткен ұзақ түндер, дірілдеген кеудедегі сағыныш, естелікке айналған құшақ. Ол әр кеш сайын үйдің алдына шығып, сүзіліп көкжиекке қарайтынды шығарды. Бүгін қайтып келетін шығар, бүгін келмесе ертең деп қайталай беретін. Бірақ күндер өте берді. Үміт тозды. Бірақ сөнбеді. Бір күні ауыл ақсақалдарының бірі үйге келді. Қолында газеттер бар. Балақай, шешеңді көрмеп пе ең? Деді бірден. Қайсар басын шайқады. Жоқ, кеткелі келмеді. Шын бір жамандықты сезіп тұр, деді қария күрсініп. Қала жақта бір әйел жоғалып кеткен деген хабар тарады. Сурет ұқсайды екен. Қайсардың жүрегі атша тулап, денесі мұздап кетті. Жоқ, жоқ, ол емес. Анам онда емес. Ол мені тастамайды. Сенің анаң мықты еді, балам. Бірақ мына өмірде бәрі болады. Қария кетіп қалды. Қайсар болса үнсіз отырды. Бір нүктеге қарап, қозғалыссыз. Шудай ашып кеудесі қысылды. Кеш батты. Көше қайтадан қараңғылыққа енді. Жарық тек алыстағы жалғыз терезеде ғана. Сол түні алғаш рет Қайсар жылаған жоқ. Тек үнсіз жатты. Ешқандай қимылсыз. Түн тыныш. Тек жүректің соғысы ғана естіліп тұр. Бірақ бұл үміттің соғысы емес, қасіреттің үнсіз естілімі еді. Қайсар орнынан тұрып, анасының ескі көйлегін құшағына басты. Сол иіс, сол жылу,
Егер сен енді келмесең де, мен саған өкпелемеймін, деді сыбырлап. Мүмкін сені біреу ұстап қалған шығар. Мүмкін. Ол тізерлеп отырып қолын көкке созды. Анашым, егер мені естіп тұрсаң, мен сені күтемін. Өмір бойы күтуге де дайынмын. Бүгін Қайсар ерекше ерте оянды. Таң бозарып атқан. Көше тып-тыныш. Қар әлі де жауып тұр. Бірақ бұл жолы ол терезе алдына емес, анасының төсегінің алдына барып отырды. Үнсіз. Анасының иісі қалған көрпені құшағына басты. Осы бір жұпардай иіс, оған өмір бойына жететін жылу секілді. Анашым, егер сен енді келмесең де, мен ренжімеймін. Мен сенімен қоштасуға дайынмын, бірақ үмітімді өшірмеймін. Ол анасының сүйікті шәлісін алып бүктеп кеудесіне басты. Сосын бос тұрған орындыққа қарап ұзақ отырды. Тып-тыныш бөлмеде сағаттың тықылы ғана естіліп тұр. Кенет сырттан есік қағылды. Қайсар орнынан тұрып есікті ашты. Ауыл әкім екен. Қайсар, балам, деді ол жұмсақ үнмен. Бізге бір суық хабар келді. Қайсар ештеңе демеді. Жауап күткен жоқ. Бәрін түсінді. Бір жапырақ қағаз. Сурет. Анасы. Соңғы рет түсірілген. Ол енді оралмайды. Қайсар сол сәтте жүрегінің бір жері үзіліп түскендей сезінді. Бірақ жыламады. Көзінде жас жоқ. Тек кеудесінде ауыр үнсіздік бар. Кешке қарай ол анасының шәлісін алып, үйдің артындағы ескі ағашқа апарып байлады. Сол ағаш анасы отырғызған еді. Енді сол ағаш оның рухымен бірге өмір сүретін секілді. Қош бол, анашым. Бірақ Қайсар осы қоштасу арқылы жаңа үмітке жол ашты. Ол алғаш рет шам жақты. Үйдің терезесі енді қараңғы емес. Ішінде жылу бар. Жарық бар. Бұл жарық анасының рухы. Бұл Қайсардың ішкі үміті. Сол түні ол алғаш рет түнді тыныш ұйықтап шықты. Түсінде анасы келіп, мен сені әрдайым қорғап жүремін, деді. Таңертеңгі салқын ауада Қайсар беті жуылып шыққандай жеңіл жүрді. Өмір жалғасып жатты. Бірақ анасының махаббаты оның мәңгілік шырағы болып қала берді.